Жамбылда газ құбыры қысымға шыдамай жарылып, 5 ауыл жылусыз отыр. Олардың қатарында Жамбыл ауданындағы Қызыл Қайнар, Жасөркен, Жалпақ Төбе, Қызылдихан, Градевская ауылдар бар. Елді мекендердегі 8 әлеуметтік нысанда жылудан қағылды. Ұзындығы 24 метрге жететін орташа қысымды құбыр 10 жерден жарылған. Түнгі 10-дар шамасында болған апаттың нақты неден болғаны әлі белгісіз. Бастапқы болжам бойынша қысымның әсері болуы мүмкін. Қазір арнайы штаб жұмыс істеп жатыр. Апатты қалпына келтіру жұмыстары шамамен 4-5 сағат жүргізіледі деген ойдамыз. Әлеуметтік нысандардан 4 мектеп, 2 балабақша, 2 медицина ғимараты, денсаулық сақтау ғимараты жылусыз, газсыз тұр. Оған байланысты жанар жағармаймен жұмыс істейтін арнайы құрылғы қойып, насостармен олардың жылу жүйелерін айналдырып, қатып қалмас үшін әрекет жасауда. Ал Тараздағы темір жол аумағы шағын аудандағы 700-ге жуық абонент жылусыз қалды. Жер үйлерге газ бөлінетін италиялық қондырғы істен шыққан. Қала билігі кешке дейін барлық үй жылумен қамтылады деп уәде етті. Қазір 60 адам 30 бригадада жұмыс жасауда. Бүгіндікке сол 691 абоненттің 398-і қайта қалпына келтірілді. Енді 293 абонент бойынша жұмыстар жалғасуда. Бір жерде кептеліс болды ма, соның жоғалды кептеліс болып тұрып, жаңағы жол көлік оқиғасы болды ма, қазір анықтау үстінде.